Маңғыстау облысында 8 жыл бұрын басталған жол құрылысы бітер емес. Сағышы созылған жұмыстың кесірін жергілікті тұрғындар тартуда. Жөндеуді қажет ететін асфальттың ұзындығы 110 шақырым. Алайда 25 шақырым аяқталмай тоқтап тұр. Ол аздай алғашқы жылдары төселген бөлігі бүгінде тоза бастаған. Облыс орталығы былай тұрсын, ауданға жетуіміз мұң болды деген жұрттың назы. Келесі бейне материалда. Ақшымырау Қызан ауылдарындағы инфрақұрылымды дамытып, асфальт төсеу үшін кезінде бюджеттен 10 миллиард теңге қарастырылған. 2014 жылы басталған жол құрылысының бірінші бөлігі 2016 жылы аяқталды, бірақ жұмыстың екінші бөлігінің бітетін түрі жоқ. Вообще жол жоқ. Ана күн бір жаңбыр жаумай тұрып, жауып еді, машиндер батып, далада қалып. 25 километрге жете алмай, халық далада қалды, сулап далада қонды. Бүткіл бала шағасы мен. Bitet dik bul bitip atkan yol joq hazir. 24'tin ayağına deyin deyit, ol 24'tin ayağına deyin ület çıxarmız qırılıp mana yer. Yol joq. Kölüklerimiz bargan sayın ayağımız jarılat, jağan qıs mezgilinde qar bolıp boran talay yolda qalıp balçıqtap atıp. Qurulus toluq ayaqtalmasa da yoldun alğaşqı salınğan bölügi bülünip jatır. Öytkeni asfalt suuq künde töselgen. Tas yoldan awır jük kölükleri jiye ötetindikten ki bölügi oyqı şoyqı. Al жауапты басқарма жолды қалыпқа келтіруге мердігер жауапты деп отыр. 31 миллиард қаржыға 22 жылға 12 километр жолды асфальттаймыз деп жоспарлап отырмыз. Қазір соның 5 километр асфальттанды, қалған жұмыстар жүргізіліп жатыр. 13 километрдей Қызан ауылына дейінгі объезд жолды да салып қоюды жоспарлап отырмыз. Жалпы бұл жұмыстар 21 жылы басталды, келесі 23 жылы Алла қаласа Қызан ауылына жеткізіп жолды аяқтаймыз деп жоспарлап отырмыз. Шалғай елді мекендерде мыңнан астам тұрғын бар. Ауыл жұрты жұмысқа бару үшін немесе азық-түлік қорын толықтыру үшін аудан орталығына жиі қатынауға мәжбүр. Бірақ бюджеттің қыруар қаржысы жұмсалған жобаны бақылауға алатын бірде-бір құзырлы органның табылмай отырғанына қынжылады. Тойгүл Нұржанқызы, Мұхаммед Шаткам, Атамекен Бизнес, Маңғыстау облысы.